Кыз ана поэма. Бұл жырымды сонау кісі ұстаған жыл деп тарихта қалған атақты 1938 жылы бар жоғы 11 жасында атанасын қанқұйлы заманның қаншерлерінің оғына беріп, артынан ерген жетім бауырларын адам етіп өсірген марқұм апайым аяулы ана Лиман Құсайын қызының рухына арнаймын. Ойда жоқта бір түс көрдім, жан емесем көреген, көктем екен, көңіл екен, қолы ашық береген, әйтсе де мен кеткен екен, мұрттам су жоқ, сақарада адасып, тірепенде жолықпадым, маған келіп көмектесер жанашып, жүріп келем жалаң аяқ құм кешіп, құм тебелер жеткізбейді, бірде тоқтап бір көшіп, бірде алыстап бір жақындап, сусағымдар қамайды, кенезесі кепкен дала кеберсіген еріндерін жалайды. Жығыламын, қайта тұрам, ұмтыламын, алға жүре алмаймын, етпеттеймін, еңбектеймін, ыстық құмды қарғаймын, ілгерілетпей кейін қарай кесірт келер аяғымнан тартады, барған сайын өңді өмірден өңмөңдеген өлім күші артады, қарсы соққан ыстық желден от жалығып жанбайды, жас денеме қызық тұрмақ болып барат жан қайғы, қаһарланып ақырбем ыстық менен ықпады, жылайын деп жасып едім, көзімнен жас шықпады, енді амал жоқ үзейін деп ыстық өмір өрнегін, сусындайын салқындайын, суық өлім кел дедім, осы сәтте өлме деген бір жұмсақ үн естілді. Естілгенде ескірді, көзімді ашсам арқасына ақ орамал жамылған кішкентай қыз ана отыр, әлде кімді сағынған. Бар денесі жаралғандай жасыл ақ көк сағымнан, мойнына білегіне судан моншақ тағынған. Су дедім, үзілерді ернім әрең жыбырлап, ол басымды сүйеді де тым ақырын әлдейледі сыбырлап, сөйтті дағы омырауын жақындатты, еме ғой деп қиылды. Мен ембей ағуыз сүт ағыл тегіл құйылды, мен қомағай мінезбенен апыл-құпыл жұтсамдағы жан салып үлгермедім, ана сүті ағып жатты қаншалық. Содан кейін құм сақара шалғын болып жайқалып, сайсаладан дәрияқты асып тасып шайқалып, мен ұйқыдан оянғанда уыз сүтке жатыр екем тамсанып, мынандай бір әңгімені барша әлемге айтқым келді жар салып. Мен ұйқыдан оянғанда уыз сүтке жатыр екем тамсанып, мынандай бір әңгімені барша әлемге айтқым келді жар салып. Қыз ана 2. Қайран менің аталарым, бабаларым, басыңнан не кешпедің, от кешсең де су кешсең де өршелендің өшпедің, көз жасыңнан көл тұрғанда тас жігерің болды қайық ескегің. Сол күндерден бізге жетті көшкенін, ортасында өсіп өніп жаралған соң тектелдің, чаттығы мен черлі мұңын мен дөзектен өткөрдім, әлі сірә ашылған жоқ қарттарымның жүрегіне тұман болып шөккен мұң. Зар заманды көргемін жоқ, зар заманды көргендерді көп көрдім. Тарихтың сондай жанды алтын асыл беттері, таңшығындай тазалықпен сусындатты көп мені. Қарғысатқыр қара заман аумалы да төкпелі, құрбан шалып кімді өкпеді етпеді. Не кезіксе соны кесер, бәрібір ғой жүзі жеткен балтаға. Балталасаң балталаудан балта басын тартама. Дәл осындай қанды қолдар қалың көпке балта шапқан заманның әңгімесін айтқан еді. Жылап тұрып ауылда бір қартана, дәл осындай қанды қолдар қалың көпке балта шапқан заманның әңгімесін айтқан еді. Жылап тұрып ауылда бір қартана.
Айналайын кылыкты кыз, биликтүү ул балаларым, жастарым, арылмасын гүлдөп турган мына бейбит замандагы баспагың, адамдыкка жүгүнүнүм, арамдыкка аяк сире баспагын, айланбастан өтүп кетер, бирок тутам өмүрү кыска каскагым. 1937-1938 канды жыл гой, караң кеткен жарыкты, кан каксаткан барча адамзат кара шобур калыкты, жасык эткен жаны кайсар, элдин улу атанчылык алыпты. Бүгүн 60 жыл өтсө да изи өчпөй корландырып налтты. Заман эди ол малдан төмөн адамзаттың адам атын корлаган, канды колдор кауым журтка тисин кайрап каскыр сынды торлаган, эч жазыксыз ата ана балашага сормаңдай боп сорлаган, каргыс аткыр кара ниет, каракчылар оңбаган ай оңбаган. Согус болмай талай бала, талай ана жылап кара жамылды, жылап жүрүп кара ниет кандауызды каскырга да багынды. Агайынды бири-бирине душман эткен арсыздар да табылды, жанашырын жабогуна байлап берген жансыздар да табылды. Айвандык ак түтүн боп арсалаңдап каптаганда өлкөгө, адамзаттан акыл кашып арзандык кеп менеди экен желкеге. Сол заманды элестетсем эсим кетип, ас ішуге жеркенем, кектенемин, кеуде тусум өртөнө. Жасыл жайлау майсаңында жайма шуак сайрандаган сән өтүп, жалындаган жандарына жала деген карлаяздың зәр өтүп, элиң журтуң боран тиген кар ормандай сыңсыды. Жаналатын жатчыт куштан жанга сауга деметип. Келісімді келбеті бар сулуу эл алган үчүн атылды ғой бир адам, жаксы кийим кийген үчүн, жакшы аргымак минген үчүн бирөө сорлап жылаган, бирөө ойнап күлгөн үчүн, бирөө ансап жүргөн үчүн куз бийиктен кулаган. Ой дүнүйай, көрмөстө де көрөдө экен, көнбөскө де көнөдө экен тир адам. Талай тарландардың жарқыраған чамшырағын өшірген, жала жапқыш жыртқыш кәпір, белсенділер есі кеткен есірген, адал елдің, адал ұлдың ағарманы қаралықпен кесілген. Ұмытқам жоқ сол жылдарды, ұмытпаспын айырылғанша есімнен. Әсіресе сонау бір күн аяқ асты басылды ғой, адамдықтың чынары, чынар көктен чын сезімдер чырқырады, чыңырауға құлады. Көп адамды байлап матап, ұрып соғып ұстағанда сөнді көптің чырағы, ерлер сонда үгітіліп, үн шығармай ағыл тегіл жылады. Тілейтінім Алла сірә жастпасын, жылатпасын ерлерді, жылатсегер жазсын бізге көрмеуді. Елге тірек, жерге тірек, жігіттердің жылағанын көргенше, көрген артық жерлеуді. Сол күндер ғой маздап тұрған, от жалынға мұзатқан, көріп тұрып қимасыңды көз ұшында ұзатқан. Ұлым деген, қызым деген, елім деген менің қайсар әкемде құтылмады көпке түскен темір қырсау тұзақтан. Аяулы әкем адам еді парасатты, сабырлы да салмақты, бауырына тартушы еді балаларын алыс жақын жан-жақты. Анам менің тек біз үшін өмір сүрген ардақты, амал қанша тағдыр бізді екеуінен ертайырып зарлатты. Ит мінездер игілікке, ізгілікке тісін салмай қоймады, ашық күнде бас біткенге әңгір таяқ ойнады. Әкемізді қылмыскерді ұстап кетті, шешемізді қорлап зорлап атып кетті аяусыз. Қанқұмарлар қанға, жасқа, қайғы шерге тоймады. Осылайша ерте батты айым менің түнек болды уақтаңым, өлі жетім, тірі жетім болдым дағы, балалықты аттадым. Әкем тұстап кеткен күні кешке жақын көрдім мен анашымның арға толы кеудесінен қан менен сүт қатар ағып жатқанын.
Сәби едім 11-дегі ана сүті әл аузымнан кетпеген, дәл сол кезден Құдай емес, сұмадамдар маңдайдағы бақытымды шектеген, арттан ерген 5 бауырым, жетімектер паныз деген текменен, ең кішісі ес білмейтін 3 айға да жетпеген. Байқұс бала шырылдайды, шырқырайды, іздейді ғой анасын, қайтсын енді қарны аш, қолын сорып жоқтап жатыр анасының мамасын. Сәби ғой ол, тіл ұқпайды, не деп күнә тағасын. Бауыр етім елжірейді, бостан босқа құшақтаймын, таба алмай еш шарасын. Сүт беремін іше алмайды, уанбайды алдаймын, өзім жетім қалғандығым түкте емес, мынау болды бар қайғым. Жас сәбимен бірге жылап, еш амал жоқ зарлаймын, ата-анамды алып кеткен қара өлімді, қанға құмар құзғындарды қарғаймын. Балғын бала сезімімді, төзімімді балталыға сынатып, күлкімді ұрлап, күндіз түні жасқа малып жылатып, арманымның ақ жылауын арсыздардың бірі өртеп, бір атып, өтіп жатты, мұңтысы жоқ уақыт. Есер соқтар бұзғаннан соң ерке күннің қаймағын, амал барма жылай жүріп, тайғақтан да таймадым. Қасіретін сыйласа да күндерім мен айларым, бірте-бірте қасарсыдым, жігерімді қаттылыққа қайрадым. Кім меңдейді келер күні, нелер істің боларын, күндер көзін жұмып, арлы берілді сілтейді кен орағын. Заман саған болсын, ойлағаным менің адал обалым. Нәрестені анашымның ескі көйлек жейдесіне орадым. Сөйтіп бір күн күш көрсетіп, мойныма мініп алған алаға, ашық көзбен қарап тұрып, мұнар тұнған далаға, енді мойын сұнбаймын деп, заман жапқан жалаға, қыз емшекті еміздім мен, жылап жатқан балаға. Күндіз түні еміземін, бауырымның жылауы да шақталды, көз ілмеймін, әлдиянын айтып жатып, атырамын ақтаңды. 3 күн, 5 күн, 10 күн өтті жаттанды. Bir gün түнде қыз емшектен сүт құйылды, ана сезім ақталды. Нәрестінің оз сүтті сорып жатты телініп, өртеп жанып өртеп жатты өріміт. Еріп кеттім еркімнен тыс, жан тәніммен беріліп, мұңдандым ба, нұрландым ба, үн шығармай таң атқанша жылап жаттым егілеп. Әне сөйтіп 11 жаста ана болдым, асырадым мінімді. Мына дала тау менен тас, ұмытқан жоқ зарға толы үнімді. Қайсы бірін айта берем, өлгем жоқ, көрдік айту бүгінді. Айналайым бөбектерім, итке берсін менің көрген күнімді. Ащы тағдыр қайрылмастай қатты тартып садағын, тынышы кеткен адам тұрмақ алтын аймақ даланың, ертеліге ызыңдатқан мұңлы жоқтау зар әнін. Ел басынан естен кетпес осындай бір тағдыр өткен қарағым. Не кезіксе соны кесер, бәрібір ғой жүзі жеткен балтаға. Балталасаң балталаудан балта басын тартама. Дәл осындай қанды қолдар қалың көпке балта шапқан заманның әңгімесін айтқан еді. Осылай деп ауылда бір қартана. Күрделі ғой, күрек түсті, күрт мінезді, мұны өмірдің өрнегі. Күрделі жол бірікпесті біріктіріп, бірге кімді бөлмеді. Қартананың сырын тыңдап, менің шамам жылауға да келмеді. Бәрі шулап айтып жатқан секілденді. Жердегімен көрдегі, ұлылығын жоғалтқандай, кең әлемнің кеңдігі ызыңдады. Лаңды күн шерліні, қасақана қасқойлардың қылыш өткір болса да, қыз ананың асып түсті. Сүтке ораған ерлігі. Қартанадан естігенде орақ мінез оттырды. Жан толқыным сезімімді тауға да кеп, тасқа да кеп соқтырды.
өмір деген сахарада адасканда рух берген, күш берген кыз ананың уыз сүті таңдайма татығандай боп тұрды. Поэманы жазып оқыған Байыт Қабанлы.